Саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Сіздермен бірге бүгінгі келесі шығарылымыз осы қойлардың шөптерін, жемдерін беру туралы сұрақтарыңыз болған екен. Сол сұрақтарыңызға жауап берем. Тағы да қосымша сұрақтар бергенсіздер, оны да айтып өтем. Мына қора жайлы. Қораларыңыз қанша деп жатсыздар? Размерін. Қора бойынша айтып кетейін. Тағы да айтатын өткендегі қойлар кішкене рационы өзгерді деп айтып жатырық қой. Сол бойынша да айтатын болам. Қазір мына кешкі шөбін салып жатырмыз. Суын бердік, жемін бердік. Сәл 1-2 сағаттан кейін мынау мұны түнгі беріп жатқан шөбі беріліп жатыр. Шөптерін жейді. Так. Осы қора бойынша сұрақтарыңызбен. Бұл қора бізде 25-ке 5. 25-ке 5. Мына осы жерге дейін тұр. Қалған жері бізде бос. Өйткені мына жерге дейін бізде емін еркін 70 қой тұр. 70 бас қой сия береді. Егерде алдағы да жоспарымыз бар. Қазір көп қораларда қойлардың астарында тапчанмен жасалып жатыр ғой. Сол тапчанмен жасалсақ деген бізде де ниетіміз бар. Алдағы уақытта соны да қарастырып жатырық. Ол кезде мынау тапчанмен тұрса сиындырақ болады да, көп қой сиюға мүмкіншілігі болады. Чем бұлай тұрғаннан әрі таза, әрі жылы болады. Сиындырақ болады. Тем более бордақылауға қозғалмастан, көп бұлай қимылдамастан бордақылауға өте пайдарақ болады. Мен сіздерге қазір түсіндіріп өтем. Мына басына шығып алайын мен қазір. Мына қораның мына жағымызда бізде бөлек жемдер тұрады. Қойма ретінде. Мынаны осылай қораны мына жағынан былай 2-ге бөліп, оңға және солға деп бөлсек, тапчандарды қоятын болсақ, сонда мына бетте тапчанмен бір қатар бір қой тұрса 70 бас. Мына бетінде де тағы да тапчанмен 70 бас тұрса, сосын арғы бетінде тұр ғой бөлек. Сол жақта бөлек тағы да қойлар тұрса, бір 60 бастай ма, 50 бастай. Беймарал 200 қой бас сияды екен. Негізі тапчан қора ақырымен өте жақсы екен негізі. Келесі жылы Құдай қаласа ниетіміз бар. Сондайды көреміз. Пока мына қой қошқарларымыз біздің жақсылап бордақылап алайық, сосын көре жатармыз. Ниет бар, ниет бар, көріп жатырық. Солай жақсы нәрсесін айтып жатырық сізге. Енді бізде мына жақта көрсетіп кетейін сіздерге. Алдын біз білесіздер, жем жарма түрінде бергенбіз бидай нелерін. Сосын кейін мынамен араластырып көрейік деп оны алып тастап,
сечка түрін бергенбіз. Сечка түрін беріп едік. Мынандай кішкене малдарға қорытылуы қиындау болады екен. Мындай күпті болады дейма, мал сондай тойымдырағына тойымдырақ, бірақ күпті болып малға кішкене ауырлау болады екен қойларға. Ол баяғыдан жеп жүрмеген малдарға үйренуі қиын екен. Сосын қайтадан өзіміздің осының жармасына көштік қой. Бергенімізді бере берейік деп жармамызға қайта көштік. Қайтадан жақсылап жеп жатыр. Мыналар жақсы. Ал мынау жеп жүрген қойлар, үлкен дәу қойлар болатса, беруге болады. Бүтіндей берсеңіз кішкене қойға ауыр тиеді екен. Күптілеу болады. Суға салып, жылы суға 6-8 сағаттай салып сөйтіп берсеңіздер де болады. Аз-аздан бастайсыздар. Бірден бастап көп жеп қойса болды. Қой ауыр сезінеді өзін. Күпті болып, жегісі келмей, өз-өзін жақсы сезінбей, басқаша болып тұрады. Өткенде көрдіңіздер ғой, жемей тұрды ғой. Сол бидайдан болды. Бүтіндей жеуге оларға ауыр тиді. Сөйтіп жармасына қайта көшірдік. Ол бүтіндей бергеннің өзінің кейбір нелері бар ғой, жаңа бүтіндей жеп, дұрыс жемей, дұрыс шайнамаса, ол қорытылуы да нашар болады да, шығып кетеді құмалақпен. Ал жем бөлемене сіңімдірек болады, қорытылуы да жақсы болады. Бордақылаған кезде өзіне ет жинайды. Салмақ береді дегендей. Кебек кішкене салмағын онша бермейді. Қосымша не береді? Құр жүгеріні бермейсіз, сол кезде қосымша осындай шөбін, арпасын, кебегін араластырып солай бересіздер. Міндетті түрде осы арпа жарма бергеннен кейін артынша осындай сено, шөп сондайларын берген дұрыс. Сосын үнемі су болу керек, таза су. Я, асқазан жүрді, сонымен жеп жатыр ғой бәрі. Тоқ болса жемей тұрады, өздері сезеді ғой қорытылуының несін. Бірақ қойдың осылай таласып тармасып жегендері жақсы, жемей тұрса бәрі соң қайталап жемей тұрған сияқты болып тұрады. Немесе сол қой көп жеп қояды. Келесі жемеген қойдың порциясында өзі жеп қояды. Немесе қойлардың өзі жақсылап жегендері, таласып тармасып жегендері сіңімдірек болады да. Суы жаңағыдай тағы да ауыстырып жаңғысын құйдық. Жем неден кейін таусып қойыпты суын. Жақсы ішіп. Ана жағын тұзын не істеп тастапты, төгіп тастапты, мыналар аударып тастапты. Осымен осылай. Осындай сұрақтарыңыз болса, арасында осы видеоға салып атқан кезде айтып жіберемін. Суы шөбін жеп, сонымен таңертең тағы да қайтадан жалғастырып бастап бере береміз. Жақсы, сау болыңыздар.